Павлодар облысындағы тәртіп сақшыларымен ауыл тұрғындарының арасында болған жағдайға қатысты полиция департаменті түсініктеме берді. Анықталғаны, аталған оқиғаға байланысты Қылмыстық кодексінің 380-ші бабы 1-ші бөліміне сәйкес сотқа дейінгі тергеу басталған. Облыстық полиция департаменті бастығының орынбасары Елдар Әбдікеновтың айтуынша, видеоролик авторы ауыл тұрғындарының полицияға қоқан-лоқы жасау әрекеттері бар жерлерін алып тастаған. Береке кентінің 30 шақты тұрғын автомашиналармен келіп, күш қолдаймыз деп қорқытып, полиция қызметкерлерін мүлкін зақымдап, олардың оқиға орнынан кетуін талап еткен. Туындаған жанжалды жою, одан әрі жалғасуына жол бермеу мақсатында полиция қызметкерлері арнайы құралдарын қолданып, бос патронмен ескерту, оғын ату арқылы тұрғындардың іс әрекетін тоқтатты.